Шымкентте жер қойнауын пайдаланушы 6 компаниямен жасалған келісім шарт уақытынан бұрын тоқтатылды. Оған қоса міндеттемелерді орындамаған 20 жер мекемеге ескертпе хат жіберілген. Бұл жайында Шымкент қалалық ішкі саясат және дін істері басқармасының ақпаратты коммуникация орталығында өткен баспасөз брифингінде қалалық табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасының басшысы мәлімдеді. Қазір мегаполис аумағында 32 жер қойнауын пайдаланушы жұмыс істеп жатыр екен. Жыл басынан бері 73 нысанға мемлекеттік экологиялық сараптама жасалды. 10 жер қойнауын пайдаланушыдан мемлекет қазынасына 77 миллион теңге өндірілді. Дәл осындай қарызы бар 4 мекемеге сот арқылы мәжбүрлеп төлету жұмыстары жүргізілуде. 18 жылы бойынша атмосфераға шығарылған ластаушы заттардың шығымы 33 тонна 412 33412 тонна құраған. Алайда шығарылған құрамы және ластаушы көздерін шығарылатын толық аналитикалық мәліметтер жоқ бүгін таңға. Соған біз осы қала бюджетінен қаржы сұрап, қала бюджетінен 40 миллион қаржы бөлдік. Қала аумағында 4331 гектар мемлекеттік орман қоры бар. Елбасы тапсырмасына сәйкес 16 гектар жерге Шымсая шатқалы салынған болатын. Сондай-ақ 976 гектар жер көгалды аймаққа айналған. Басқармаға жасыл желекті күтіп, молайту жұмыстарына 184 миллион 48 мың теңге бөлінген. Бүгінге дейін оның 113,15 миллион теңгесі игерілген. Басқармаға жалпы жыл басынан бері 2042 хат түскен екен. Соның ішінде ДХАТ 668 хат түскен. Айын оның жауап берілген қатты саны 1850 қатқа жауап беріліп, 192 қатта бүгінгі дейін әлі жұмыстар атқарылуда. Ал Асанбай Асқаров атындағы дендрі саябақты көркейту үшін бюджеттен 202,16 миллион теңге бөлінген. Саябақтың көлемі 117 гектар жерді алып жатыр. Мұнда 261 өсімдік пен 100 мыңнан аса ағаш түрі бар. Дидар Өмірзақова, Әли Мәлік, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.